Талдықорғанда 3 жастағы бала қайтыс болды. Бүлдіршіннің өліміне тәрбиешінің қатысы бар болуы мүмкін. Себебі дәрігерлер мәйітті тексеру кезінде жарақат іздерін байқаған. Әсіресе баланың басына зақым келген. Анасының сөзінше көз жұмған бала мен оның 1 жастағы інісі тәрбиешінің үйінде тұрыпты. Өзі күнкөріс қамымен бірнеше жерде жұмыс істеген көрінеді. 42-тің 12-сі тәрбиеші анасына баласы өзін жайсыз сезініп тұрғанын хабарлайды. Бірден ауруханаға апарғанымен ақ халаттылар аман алып қала алмаған. Қара жамылған ана қарызым болғандықтан тәрбиеші баламды кепілдікке ұстап бермей қойды деп отыр. Қарағаш маған звондайды. Сен маған біраз ақша қарыз болып кеттің ғой, қашан бересің? Мен айттым, кішкене шыдай тұрыңыз. Пока ақша болмай жатыр дедім. Хотя бы екі баламды расписка жазып, мен баламды алайыншы дедім. Сағынып жүрмін, көрдің деп жүр дедім. Жоқ, мен сенбеймін ешкімге, бере алмаймын дедім. Баланың өліміне қатысы бар деген күдікпен бұрын баланы бағып қаққан 23 жастағы жергілікті тұрғын ұсталды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Бірақ кейінірек қалалық сот күдіктіге үй қамағы санкциясын берді. Қазіргі таңда дерек Қазақстан Республикасының 106-бабы 3-бөлігі бойынша қылмыстық іс жүргізіліп жатыр.